Армысыздар, құрметті телекөрмен және 106.4 FM жиілігінде бізді тыңдап отырған тыңдарман қауым. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз, тікелей эфирде өздеріңізбен жүздескенімізге дән ризамыз. Енді кезекті бүгінгі бағдарламаның басты тақырыбы қазіргі уақытта Шымкент қалалық жастар мәслихатында қандай жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы осы жастар мәслихатының депутатының міндеті қандай? Қандай нақты жобаларды қолға алып отыр? Осы және өзге де сұрақтар төңірегінде алдағы минуттарда сіздермен бірге боламыз, сондықтан да басқа арнаға қосылмаңыздар, бізден бірге болыңыздар. Микрофон алдында мен Серғали Жарылқасынов, оны да естеріңіз сала кеттейік. Ал сонымен бізге келіп жайғасқан қадірлі қонағымызбен таныс болыңыздар. Шымкент қалалық жастар мәслихатының депутаты Жасмин Әшімова бүгін бізде қонақта. Жасмин, қайырлы күн, қош келдің. Қайырлы күн, қош көрдік. Енді өзіңмен дәл осындай сұхбаттаспағанымызға біраз уақыттың көлемі болыпты. Сондықтан да қазіргі уақытта мынау жастар мәслихатында қандай жұмыстар атқарылып жатыр, осыны мынау көрерменге жеткізу мақсатында арнайы шақырған болатынбыз. Шақыртуымызды қабыл алып келгеніңе үлкен алғыс білдіреміз. Құрметті телекөрермен, енді тақырыпқа қатысты өздеріңіздің ой пікірлеріңіз болса, біздің байланыс телефонымыз бәз баяғы 53-94-72, хабарлассаңыздар болады, өздеріңізден қоңырау күтетін боламыз. Сонымен алғашқы сауалымды өзің түсініп отқан боларсың, қазіргі уақытта Шымкент қалалық жастар мәслихатында қандай нақты жобаларды қолға алып, оны жүзеге асыруында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Қазіргі таңда бізде жастар мәслихатын құрылғанына біраз уақыт болды. Ол аралықта біздің жас депутаттар құрғол қарап отырған жоқ, көпшілік өз бағыттарында, өз жүйелерінде шаралар ұйымдастырып жатты. Өзімізде әркім өз бағыты бойынша жұмыс жасап жатыр. Сессияларда да біздің талқыланып жатқан мәселелеріміз де осы жастарға көбінесе байланысты. Бір қатар атқарылып жатқан жұмыстарымызға кішкене нақтылап айтып өтетін болсақ. Мен тоқталып өтсем. Иә, жастардың қазіргі таңда басты мәселе бізде осал мұқтаж отбасылардың жаңағы жай күйі. Не сол мәселе бойынша. Әлеуметтік төмен отбасылар. Осы 2020 жылдан бері бізде карантиндік жүйе болып жатыр. Сондықтан бізде жиналыстарымызда онлайн жүйеде және көбінесе ондай жиындарымыз көп болып жатқан жоқ, бірақ керекті кезде қажетті жұмыстарды атқарып жүрміз. Кейбір депутаттарымыз бар, ол жасаған жұмыстарын жариялаған ұнатпайтын. Енді кейбір депутаттарымыз бар, жастар өздерінің жұмыстарын үлгіретінде көрсеткісі келетін. Мысал үшін өз басым атқарған жұмыстарымды жариялағанды ұнатпасам да басқа жастарға үлгі болсын дей отыра. Демек сені екі санатқа да жатқызуға болады ғой. Олай деуге де болады. Өйткені жақсылықты бөлсең көбейеді дейді ғой. Бөліскен жаман нәрсені бөлісе берсе де адамның көңіл күйі түсіп кетеді. Сол үшін бір лентада жақсы жаңалықтар да болсын деп солай игі жұмыстарды бөлісіп отырамыз. Бастысы қазіргі таңда бізде қайырымдылық іс-шаралары өте көп болып жатыр. Азық түлік тарату мәселелері және антисептик, маска тігу сондай жұмыстардың барлығы осы жастардың депутаттардың қатысуымен толықтай болып жатыр. Одан бөлек бізде қаламыздың тазалық жұмыстары, одан бөлек осы қаладағы жастар бар, мысал үшін жұмысынан айырылып қалған жас кәсіпкерлер, міне сол жастардың алдын, мысал үшін үкіметтен 42.500 теңге төленді, міне сол мәселелерді алуға көмектесу, жаңағыдай бағыт-бағдар көрсету, қарттарымыздың деген сияқты көбінесе біздің жұмыстарымыз қайырымдылық бағытында, еріктілік бағытында болды. Өйткені заман соны талап етіп отыр. Барлық жасайтын жұмыстарымыздың барлығы халық игілігі үшін болып отыр. Міне осы мәселелердің барлығы жастар мәслихатының тікелей жұмысына кіріп жатыр. Одан бөлек біздің қазіргі таңда қалалық мәслихат депутаттарымыз сайланды. Міне осы құрамға қазіргі таңда бірнеше жобалар ұсынылып жатыр. Мына жаңадан сайланған депутаттарға әр жас депутаттарды бекітіп тәлімгерлік жобасы, яғни үйретіп ол жастарға болашақта депутаттарды, яғни мектеп болады кәдімгідей үйретілетін. Одан бөлек бізде сессияларға кәдімгідей депутаттардың үлкен сессияларына қатысуға мүмкіндіктеріміз бар. Ол жерде бізге айтылған мәселелерді тікелей сол ортада ұсынып, мәселелерді жаңағы тиісті өкілетті органдарға жеткізе аламыз. Енді мына нәрсені айтайықшы, жалпы Шымкент қалалық жастар мәслихатының депутат бұл қоғамдағы тағы да нақты қандай функцияларды атқарады және атқаруға мүмкіндіктері бар?
Жалпы, қазіргі таңда біздің жастар мәслихатын, жастар мен қоғам мен, жана қоғамдағы жастар мен билік арасындағы көпір десек болады. Өйткені бізге келген жастардың мәселелерін осы қалалық деңгейде, қажетті жағдайда республикалық деңгейде қарастыруға жаңағыдай қауқарымыз жетеді. Яғни біз ұсынып, жаңағы жазып, мәселелерді тікелей жазып дегенде, жазбаша түрде хаттамалар жолдау арқылы өзіміздің мәселелерімізді ұсынамыз. Түйіні қиын мәселен, иә? Мәселен, енді 2021 жылдың жыл басынан бер, осы уақытқа дейін пайыздық өлшеммен айта аламыз ба? Сендерге қандай нақты мәселелер қаралды және оның шешілуі жағы? Жалпы бізде қазіргі таңда пайыздық мөлшерге салатын болсақ, осы жастар мәслихатынан біраз жастар депутаттық праймеризге қатыстық. Оның ішінде мен де өзім қатыстым, праймериз жеңімпаз атандым. Өзіміздің ауданнан үздік рейтингпен. Ол орайда маған өте үлкен тәжірибе болды және сол аралықта көптеген тұрғындар, тек қана жастар емес, тұрғындар да өз мәселелерін жазып қалдырды. Айтты, біз оны орталық Нұр Отан партиясының орталық аппаратына жеткіздік. Кейбір отбасылардың жаңағыдай азық түлік жағынан өзінің жаңағы шешілмей жүрген мәселелері бар депутаттар өз депутаттарға жаңағыдай болашақ депутаттарға ұсынған болатын. Біз ол жүйелердің барлығын жазып алып орталық жаңағы неге тапсырдық. Ол жерде аудан-ауданға бөлініп сол ауданның әкімдігімен, партияның бірінші орынбасарымен және депутаттармен қазіргі таңда шетінен қаралып жатыр. Ол мәселелер, мысалы үшін, маған өзіме жеке бір тұрғын келіп түсетін болса, мен оны осы ауданға байланысты депутаттарға және сол партияның бірінші орынбасарына аудандық солай-солай жеткізу арқылы қазіргі таңда барлығы шешіліп кетті демесе де, алға қарай ұмтылыс бар, яғни прогресс бар. Өйткені барлығын бірден адам жүруді үйреніп кетпейді, бірден сөйлеуді үйренбейді деген сияқты. Солай-солай қазір басталып жатыр. Басты қазіргі көптеген түсіп жатқан мәселелер ол жаңағы азық-түлік мәселесі. Өйткені қазір көптеген карантиндік жүйеге байланысты жұмысынан айырылғандар көп, бизнесінен айырылғандар көп. Міне осы кісілердің барлығы айналып келгенде еріктілер мен депутаттарға Нұр Отан партиясына жаңағыдай келіп шағымданады. Ол жүйе бойынша біздің партия депутаттары осындай жаңағыдай азық-түлік жағынан біраз акциялар өткізді. Дәрігерлерге байланысты да акцияларымыз болды. Оның барлығы осы жаңағыдай жастардың да ұйытқы болуымен жалпы бірге жасаған жұмыс болып саналады. Ол жерде біз тек қана жастар мәслихат, тек қана Нұр Отан, тек қана бір ұйым әкімшілік емес, жұмыла көтеріп жасадық десек болады. Мен де осы орайда сөзіңді бөлгім келіп отыр. Былтырғы жылы дәл осы уақытта мынау карантин режимі қатаң түрде болған кезде, әсіресе елдің ахуалы қиынырақ болған кезде, мынау мониторинг жұмыстарына сен менімен бірге жұмыста болдық бірнеше мәрте. Ол дәрілердің тапшы кезінде. Енді одан бөлек мынау антикормен, басқа да мамандармен дәл осы қандай сала бойынша мониторинг жұмыстар жүргізіп тұрасыңдар? Қазіргі таңда бізде осы қала әкімдігімен, осы жастар орталығымен бірге бір жобаны алдыңғы жылда бастаған едік. Бірақ өкінішке орай, жоқ, бағымызға орай ондай қатты күрделі болған жоқ жаңағыдай. Сондықтан біз дәрілерді мониторинг жасауды қазірге кішкене сейілттік күзге қарай. Енді одан бөлек. Қазіргі таңда сол дәрілер мәселесі қайтадан қолға алынып жатыр. Бізде еріктілерді қазіргі таңда жинадық. Енді аптекаларда дәрілердің жеткіліктілігін жаңағыдай кез келген жағдайға дайын болу үшін, яғни бұрынғыдай дәрі таппай қалған жағдайда бізде жеткіліксіз дәрінің жаңағы қоры жеткіліксіз болған жағдайда науқастарымызға жаңағыдай кері әсерін тигізбеу мақсатында осындай алдын ала мониторингтің дайындық жүргізілік. Бірақ бағымызға орай оған әлі қажеттілік болып жатқан жоқ, бірақ дайын отырмыз. Одан бөлек қазіргі таңда бізде сол дәрілердің жеткіліксіздігі жайында ешқандай көптеген арыздар түсіп жатқан жоқ. Шамамен жылдың басынан бері 10-ға жуық қана арыз түсті. Оның екі дәрісі ол басқа ауруға ем, ал қалғандары ғана осы коронавирустық инфекцияға байланысты емдер болды. Қазір таңда бізде сол дәрілік мәселеге байланысты, сол мониторинг қана жүйесі болып тұр. Ал басқа акциялар, басқа дүниелер қазір таңда
жоспарлану үстінде. Жақсы. Мына бүгінде тікелей эфирде болғаннан кейін көрермендеріміздің жазбаша ретінде сұрақ қалдырып жатыр. Жалпы жастар мәслихаты деген уақытта көп нәрсе жастарды қызықтыратындық сөзсіз. Соның ішіндегі мен де қызықтырған сауал, жастар мәслихаты депутаттарына мемлекет тарапынан қандай көмек көрсетіледі? Жалпы бұл жерде қоғамдық жұмыс біріншіден. Осыны түсіну керек, е? Екіншіден, бізге тек қана біздің мақсатымыз бір пайда алу емес, мемлекетте не пайда аламын деп емес, не бере аламыз. Яғни мемлекетке қандай біз өзіміздің қолымыздан келгенше, жас болсақ та өзіміздің осындай мүмкіндігіміз аясында көмек көрсетсек деген жастар жиналғанбыз. Бізге үкіметтен ешқандай көбінесе сұрайды, айлық бөліне ма, қандай дүниелер болады? Жоқ, бізге айлық бөлінбейді, бізде қоғамдық ұйым ретінде жұмыс жасаймыз. Біздің үлкен депутаттарымызға да ол кісілерге де қаражат бөлінбейді, тек қана парламент мәжіліс депутаттарына ғана ақы беріледі. Бұл жерде қалған жұмыстар қоғамдық жұмыс ретінде тіркеледі. Үкіметтен енді біз пайда алмаймыз деп айтпаймыз, өйткені біздің әр араласып жатқан іс-шарамыз, әр қатысып жатқан дүниеміз бізге өмірлік үлкен сабақ. Яғни оны ешқандай қаражат пен ешқандай дүниемен салыстыруға болмайды, өйткені тәжірибе ол басты байлық болып саналады. Біз қазір таңда осы бір жылдан аса, екі жылға жуық уақыт болып қалды. Мысалы үшін өз басымды алатын болсам, көптеген тәжірибе алдым. Көптеген жастағы санаттағы тұрғындармен кездесіп, олардың мәселелерін шешу жолында қандай бағыттарды жасау керек барлығын жаңағыдай толықтай біліп кетпесем де жон жобасын біліп, осындай кішкене болса да көмегімді көрсете аламын, мен соған толықтай ризамын, өйткені ол маған сол пайдалы түрде үйреніп, ары қарай мен тәжірибе жинақтап, еліме кішкене болса да өзімнің пайдамды тигізуге мүмкіндік деп білемін. Жақсы. Енді сенің алғаш рет студент болып, ерікті ретінде жұмыс атқарып жатқаның біз ол баста білеміз. Талай жұмыстарыңа біз өзіміз бақ өкілі ретінде куә болдық. Ал енді еріктілер туралы сөз қозғағым келіп отыр. Қазір уақытта Шымкент қаласындағы ерікті топтардың жұмысы қалай жүйеленіп жатыр? Жалпы ерікті болуға кейінгі жастардың ықыласы қандай? Қазақстанда бізде еріктілер жылында бізде еріктілер өте көп болды, ұйымдар да көп болды. Және жұмыс жасау жүйесі де жақсы жүріп, жаңағы көптеген алғыс, халық алғысы медальдарына ие болды. Алдыңғы жыл 20-шы жыл өз ауыр жыл болды ғой. Су тасқыны болды, Венгрде су тасқыны болды. Осы коронавирустық инфекция мәселесі болды. Сол кезде бізде еріктілер саны көбейді, және жас мөлшері де асты. 30-дан асқан ерікті жастарымыз да көбейді. Және салыстырмалы түрде айтатын болсақ, алдыңғы жылы қарағанда еріктілік жүйесі төмендеді белсенділігі. Оған не себеп? Оның себепте тұспалдап тұрып айтуға болады, бірақ дөп басып айтуға келмейді, өйткені әрбір адамның өзінің уақыты бар, өзі қалаған кезде айналысады деген сияқты. Еріктілер жылы аяқталған соң еріктілердің саны күрт азайып кетті деп әзілдесіп айтып отырамыз. Ол қалай, неге еріктілер жылында бір шапағаты тию үшін болды ма кейбір еріктілер, ал тек қана сол кездегі қызық болып қатысты ма деген ойларда туындайды енді, әрине ол сұрақ жауапсыз қалады. Өйткені бір жүйеге келетін нәрсе емес қой еріктілік, ол еркін нәрсе. Және адам бір күн ерікті болса, ертең ерікті болмауы мүмкін. Сондықтан ол өте күрделі тақырып, дегенмен қазіргі таңда еріктілер бар, нағыз еріктілер қалған. Нағыз көмектескісі келетін жаңағыдай өзі. Енді нағыз еріктілер қалған деген уақытта, бұл сөзіңе сол уақытта ерікті болып жұмыс атқарғандар ренжіп қалмайды ма? Енді мен білмеймін, бірақ шындық қой. Біраз еріктілерге өкпе назың бар сияқты ғой. Өкпе наз дегенде ешкімге өкпелеуге құқығымыз жоқ ешкімнің, әркімнің өз таңдауы бар. Дегенмен қазірде бұрын қандай көмек керек болса, қазірде солай жалғасып жатыр. Оны ешқандай бізге қалып кетті ғой, біз жасап жүрміз деп міндетсінбейміз. Ол бұрыннан жасап жүрген жұмысымыз, ары қарай жасай деп береміз. Бірақ кейбір атын атап түсін түстеудің керегі жоқ, бірақ бар ондай еріктілер. Сол кездегі тек қана бұрын еріктімін деп айтуға намыстанып, бірақ еріктілер жылында ерікті болып, осы жыл қайтадан жоқ ерікті емесмін деп жүрген жастарымыз да бар. Өйткені
енді ол жастарды түсінуге болатын шығар. Өздерінің жаңағыдай мүмкін миссиялар, өздерінің мақсаттарын апаратын жолдары бөлек шығар. Оны тұспалдап та айту қиын. Бірақ адамның жаңағы өзінің қалауы, қалауымен істегені дұрыс. Ал қазіргі таңда сондай қалауымен істейтін жастар бар. Сол жастар жеткілікті деп ойлаймын. Өйткені күштеп жасатқан жұмыстың берекесі болмайды ешқандай. Бірақ қазіргі таңда бізде еріктілердің несін жинап жатырмыз. Өкінішке орай Шығыс Қазақстан облысында жаңағы Ридер аймағында осындай апатты оқиға болып отыр. Соған да қазіргі таңда жиналып жатырмыз. Көріп отқан көрермендер арасында өздері үлес қосып, ол жаққа жаңағыдай қажетті заттарын қосуға мүмкіндік өзін үлесін қосқысы келетін азаматтар мен азаматшалар болса, жастар орталығында біз штаб құрып жатырмыз. Келіп өздерінің жаңағы үлестерін қосуына болады. Нақты мекенжайын немесе байланыс телефондарына айтсам болады тікелей эфирде. Жастар ресурстық орталығы Түркістан 1 көшесі. Жеке өзім нөміріме хабарласа берсеңіздер болады. 775-271-51-57. Кейін кезде мен жиі байқап жүрмін, Инстаграм желісінде мынау мемлекеттік қызметкерлермен, қоғам белсенділерімен жиі жолығып, біраз мәселені талқыладық деген сияқты посттар жиі оқып жүрмін. Қазір уақытта нақты қандай өзің жеке жобаларды қолға алып, оны шешу жолында қандай жұмыстар атқарып жатсың? Қазіргі таңда мендегі басты жұмыстар көбінесе осы нағыз миссияң қандай болып жатыр деген. Қазіргі таңда кішкене болса да үлес қосу, қандай да бір мәселе келіп түссе, сол басқарманың, сол ұйымның жетекшісімен жолығып, осы мәселелерді талқылап, қазір мысалы үшін таңертең тағы бір қоңырау түсті. Осындай осы көшеде осындай жердің несі жасалған жолдың жүйесі дұрыс емес, балалар түсіп кетейін деп жатыр. Мен оны сол ауданның әкімдігіне жібердім. Әкімдік 2-3 күнде мәселені шешілетін болып деп хабарлады. Солай-солай кейбір мәселелер бар, ол көрсетіп, не істеуін керек жоқ. Ал бірақ жұмыс жасап жатқан дүйені басқа жастарға үлгі болу ретінде, және осындай ол ұйымның да жұмыс жасап жатқанын көрсетіп, жаңағыдай жақсылығын айт дейді ғой, солай көрсету мақсатында сондай кездесулер, дүниелер болып жатады. Мысал үшін денсаулық басқармасының басшысы Пазловпен кездескен жүйеде біз жаңағы аптека мәселесін айтып өттім ғой. Сол мәселеде, сол жүйеде аптекалар мониторинг жасау бойынша ақылдастық. Одан бөлек өткенде біз дәрігерлерге сондай ауызашар мәселесін ұйымдастырдық. Одан бөлек қазіргі таңда дәрігерлерге қандай жаңағыдай көмек керек, және дәрігерлердің еріктілер қандай көмектесе алады, және қандай кедергілер болып жатыр, міне сол мәселелерді талқыладық. Одан бөлек көптеген жобалар жүйесін әзірледік. Оны болғаннан боладысы қызық дейді ғой. Оны былай айтып емес, жұмыспен көрсеткен дұрыс деп ойлаймын. Өйткені сөзбен емес іспен жеткізуге әзірсіңдер. Солай ғой. Жақсы. Мен бір қуанатын тағы бір дүние, мысалы қала тұрғын ретінде қоқысты тазалау немесе шашылып жатқан қоқысты көрген мезетте ерікті топтарға, өздеріңіз сияқты азаматшыларға хабарласқан уақытта бірден соны қолға алып жинау мәселесін өзім көрген уақытта қуанып қалдым. Енді дәл осы тазалық жөнінде де қандай жұмыстар атқарылады, және мынау тұрғындар дәл осындай жағдайға, фактіге кездескен жағдайда сендерге қалай байланыс алады, сендерден бөлек? Ондай мәселе болған жағдайда осы бізде экология департаменті бар. Экология департаменті Шымкент деп Инстаграмда терісте бірінші орында сол кісілерге хабарласуға болады. Ол кісілер жауап бермеген жағдайда осы жастар ресурстық орталығына немесе әкімдіктің жаңағы өз ауданын, сол тұрғылықты ауданының әкімдіктеріне хабарласуына болады. Өйткені тікелей сол жүйе жауапты болады. Бізде еріктілерді аудандарға бөлгенбіз. Ал егер әкімдіктің мүмкіндігі болмаған жағдайда, немесе шұғыл алу керек болған жағдайда, біз ерікті топтарды жібере аламыз. Ерікті топтарды жіберуге қазір уақытын еріктердің саны аз деп жатсың ғой, жеткілікті ме? Оған жетпей қалып? Негізі оншалықты аз емес, бірақ алдыңғы жылға қарағанда аз мөлшерде деп көрсеттім. Жақсы. Енді мынау Түркістан облысының республикадағы басқа аймақтағы ерікті топтар, ол жақтағы жастар мәслихаты депутаттары болсын, өздеріңіз сияқты қоғам белсенділерімен мынау қарым қатынастарың қандай, байланыстарың? Әрине біздің қарым қатынасымыз өте жақсы. Өз басым жеке
Мүмкін бірлескен бір жобалар бар ма? Қазақстан Республикасының волонтерлер кеңесі деген атаумен әр облыстың еріктілерін, жетекшілерін, ұйымдарын қосқанбыз. Бізде осы Мақтаарал кезінде көп болды, келген кезде күтіп алып, сол топта жиналып деген сияқты. Бізде сол WhatsApp-та чатымыз бар, жеке сол жерде талқылаймыз. Кейбір аудандан, басқа ауданнан бізге хабарласып жатады, басқа облыстардан, сол үшін Алматыдан, кейде Астана, Нұр-Сұлтан қаласынан хабарласып жатқан кезде біз сол топқа жазу арқылы сол жақтың еріктілеріне бағыттап жібереміз. Яғни ол жақтан Шымкенттегі тұрғындар ол жаққа хабарласса, бізде ол бізге жіберіп отырады. Яғни біз байланысты жаңағы бірге жұмыс жасап отырмыз. Байланыс телефонын сөндірмеген екенсің, иә? Кешірім сұраймын. Иә. Ұмытып кеттім ғой. Осындай бізде байланыс бар, яғни осындай мәселелерді шешу жүйесінен ешқандай мәселелер жоқ. Жақсы, Жасмин, енді мынау ерікті болу ол жасталғамайды. Оны өзің жақсы білесің, және көрермендеріміз жақсы біледі. Тағы да бір мәселе, мынау мектеп аяқтағаннан кейін мынау студент болған жастар мынау студент болғанымен қатар ерікті болуға барынша талпынады. Сондықтан да мынау ерікті болам дегендерге тағы не айтар едің? Мынау жалпы ерікті болу қандай мүмкіндіктерге жол ашады? Жалпы мен өзім ерікті болып жүргеніме 6-6,5 жыл болып жатыр. Ол еріктілік ол адамның жанының қалауы. Егер адам өз жан дүниесімен қалап жұмыс жасаса, оған кәдімгідей рахат сыйлайды, энергия адамға. Адамдардың алғысын алған сайын адамда энергия жаңағыдай өмір сүруге деген құштарлық пайда болады. Міне сол дүниенің барлық адамға ерекше бір қасиет сыйлайды, рухани күш сыйлайды. Осы рухани күштің арқасында адам жаңағыдай жетіледі, өседі. Одан бөлек тәжірибе жинайды. Басты дүние ол тәжірибе. Осы тәжірибе арқылы адамдардың жаңағыдай бастысы халыққа игілік тигізе алады. Кішкентайынан болсын үлесін қоса алады. Ерікті болып жүрген жас пен ерікті емес жасты салыстырған жағдайда артықшылықтары өте көп. Өйткені әртүрлі іс-шараларға, әртүрлі дүниелерге қатысқан кезде адам универсал түрде үйренеді. Бұрында айтқанмен, еріктілік ол универсалды университет сияқты. Кез келген дүниелерді ұйымдастыруға мүмкіндік бар. Мысал үшін қазіргі таңда маған кез келген бағытта іс-шара дүние айтылса, мен оны ешқандай қиындықсыз ұйымдастырып жұмыс жасай аламын. Жақсы. Жасмин, енді уақыт деген бізге бағынбайды әттең ай. Біраз нәрсе айтуға болатын еді, енді оның барлығын келесі бағдарламаға қалдырайық. Арнайы уақыт бөліп келгеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне таяды. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі жолыққанша аман, сау болыңыздар.